ауырғанда оқылатын дұға. Бірде Осман ибн Абу әл-Ас, Алла елшісіне, Алланың игілігімен сәлемі болсын, бойындағы жанын жегідей жеген дертін айтып, мұңын шақты. Сонда Алла елшісі, Алланың игілігімен сәлемі болсын, оған: денеңнің ауырған жеріне қолыңды қойып, 3 рет Бисмилля, бисмилля, бисмилля деп айт. Содан кейін 7 қайтара Әузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир. Қазақша мағынасы: жаныма батқан мына дерттен және қауіптенген басқа да ауру сырқаудан Алланың ұлылығы мен шексіз құдіретіне сыйынамын деген дұғаны оқы деп айтты. Әузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир. Қазақша мағынасы: жаныма батқан мына дерттен және қауіптенген басқа да ауру сырқаудан Алланың ұлылығы мен шексіз құдіретіне сыйынамын. Әузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир. Қазақша мағынасы: жаныма батқан мына дерттен және қауіптенген басқа да ауру сырқаудан Алланың ұлылығы мен шексіз құдіретіне сыйынамын. Әузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир. Қазақша мағынасы: жаныма батқан мына дерттен және қауіптенген басқа да ауру сырқаудан Алланың ұлылығы мен шексіз құдіретіне сыйынамын. Әузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир. Қазақша мағынасы: жаныма батқан мына дерттен және қауіптенген басқа да ауру сырқаудан Алланың ұлылығы мен шексіз құдіретіне сыйынамын. Әузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир. Қазақша мағынасы: жаныма батқан мына дерттен және қауіптенген басқа да ауру сырқаудан Алланың ұлылығы мен шексіз құдіретіне сыйынамын. Әузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир. Қазақша мағынасы: жаныма батқан мына дерттен және қауіптенген басқа да ауру сырқаудан Алланың ұлылығы мен шексіз құдіретіне сыйынамын.